жақсы оқушылар, сіздерге суыр, сұңқар, су қайда ертегісі түсінікті болды ма? Түсіндіңіздер, иә? Ендеше бұл ертегіні тізбектеп барлығымыз бір-бір сөйлеммен оқып шыға қояйық, иә? Шеттен денеден бастасын. Дайын апай, қарап отырайық, қараңыз. Ерте заманда сиыр сызылған кетпес суға шапқан жүйрік болыпты. Әрі асқан тәкаппар мақтаншақ итқа екен. Жақсы. Bir күні әлгі сиыр атпен егесіп қалып, екеуі жарысқа түсуге уәде байласады. Бұрынғы өткен жарыстағы бәрінде сиыр бәйге берілмейді. Осы жолы асан да осы төрт аяқты жануарлардың арасындағы ең жүйрігі деген атаққа біржола ие болуды мақсат етеді. Күреге төреші болып астан келеді. Бастың жайын ұққан соң атпен сиырдан бір күншілік жолға құрбан айдап барып екеуін қатар тұрғызып қояды да кері қайтуға ақырып белгі береді. Жақсы. Таза тырнақ суға қанып алға ат бойына ат қосылғандай болып құстай ұшып самғай жөнелді. Сиырдың соңында жерде жүйіктік ат шауып келе жатады. Жол сосын бер суыр тұспатып отырады. Bir кезде олар шауып берілген суырға жетіп келді де суыр тасып қайта келді. Кішкене естілмесе жақындап. Сиырдың тәкаппар мінезіне ренжіп қалған суыр сиыр сасық суында деп сасып борсып кеткен лай суды ұстата салады. Асықпа. Жүдеп келе жатқан сиыр судың қандай екенін қарамастан сіміріп жібереді де одан әрі қарай шапқылай жөнеледі. Әрі соң суырдың қасына жүдеп ат келді. Суыр сұңқар су қайда тек еркеледі. Жылқы тұлпар сұмық нәзік, суыр мөлдір тұнық суды атқа ұстата береді. Кет. Таза тұнық. Келгенде оқи бер. Таза тұнық суға қанып алған ат бойына тың қуат қосылғандай болып құстай ұшып самғай жөнеледі. Келесі. Суда көмеге бірінші болып жетеді. Содан бері жылқы төрт аяқты жануардың ішіндегі жүйрігі болып қалыпты. Кеудесінің лай сасық су алып қалған сиыр содан бері шапқанда жүре алмайтын күйге түскен екен. Судың жатқан кезде көрсінгенін өзінен астам шолақты етіп суырға айтқан екі сөзінен көңіл бөкінге дейін Ерте заманда сиыр сызылған кербез суға шапқан жүйрік болыпты. Әр асқан тәкаппарлық мақтаншақтай екен. Bir күні әлгі сиыр атпен ерегесіп қалып, екеуі жарысқа түсуге уәде байласты. Жақсы балалар. Жарайсыздар балалар. Ертеңіне үйден тағы да оқимыз деп енді балалар сіздерге сұрақ, ертегі түсінікті болса сіздерге сұрақ қойып тұр. Балалар, ертегінің қалай аталып тұрғанына мән берейікші. Қай кейіпкерге қатысты айтылған ертегі? Қол көтереміз. Тақырыбы. Айзере айтсыншы.
суырға қатысты айтылған. Ертегінің тақырыбы суыр сұңқар, су қайда, иә? Отырады. Енді балалар, төртінші тапсырма. Берілген текст сөздерден қай кейіпкерді сипаттайтынын тап. Олардың іс-әрекетіне өз көзқарасыңды білдір. Өзің не қосар едің? Яғни бұл жерде тірек сөздер кербез, тәкаппар, мақтаншақ, жүйрік, желдей жүйткіген, ренжіген деген. Барлығы да мағынасын түсініп өттік қой, иә? Жаңа түсініп өткен. Ал кім айтады? Қол көтерейікші. Кім айтады? Қол көтерейік. Балалар. Басқа. Расул. Я. Кім айтады? Бекен айтшы. Берілген тірек сөздер сиырды, суырды және жылқыны сипаттайды. Я. Сиырдың іс-әрекеті дұрыс емес. Себебі тәкаппар, мақтаншақ менен болмау керек. Ол осы іс-әрекетімен суырды ренжітіп, лай суға тап болды. Жақсы, дұрыс айтасың. Ал жылқы мейірімді, ақылды, жүйрік жануар. Суыр ол ренжігіш, сезімтал жануар. Дұрыс па, балалар? Білсеңіз ба? Енді балалар, осы ертегіден өздеріңізге қандай сабақ алдыңыздар? Кім айтады? Кім айтады? Ертегіден өздеріңе қандай сабақ алдыңдар? Жақсы Дамирден сұрақ көрейік. Ертегі оқиғада мақтаншақ болмау, дөрекі болмау, тәкаппар болмауды үйрендім. Жарайсыз. Жақсы, Айдебият, сен айтасың ба? Ертегіден қандай сабақ алдың? Мен ертегіден дөрекі болмау, мақтаншақ болмауды үйрендім. Жақсы. Тағы бар ма? Айтатындарың бар ма? Қосарларың бар ма? Дәр сен қандай? Тәкаппар болмау, мақтаншақ болмау. Соны мәтіннен үйрендім. Жақсы, дұрыс айтасыздар балалар. Мақтаншақ, тәкаппар, менмен ол жағымсыз қасиеттер, иә? Ол адамның бойында болмағаны дұрыс. Жарайсыздар. Енді балалар судың біздер су бөлімін өтіп жатыр, иә? Суға қатысты ертегі өтіп жатырмыз. Енді судың жақсы жақтарын білерші. Кім айтады? Қол көтерейікші. Судың жақсы жақтарын. Аружан неге айтпай отыр? Судың жақсы жақтарын айтайықшы. Судың жақсы жақтарын алып жарайсың. Судың пайдасы ол адамдарға, жануарларға, өсімдіктерге әлбетте керек болады. Біз сумен кемелермен жүктер тасимыз, ас пісіреміз. Дұрыс айтасың. Сосын электр қуатын аламыз. Жақсы, дұрыс айтасыңдар. Су, яғни тіршіліктің несі? Тіршілік көзі, тіршіліктің бастауы. Яғни сусыз өмір жоқ. Жақсы. Қосасың ба? Кімне Иманғалидан сұрайықшы? Судың сен жаман жағын айтып жатсың, иә? Ал қане тыңдай. Судың қауіпті жағы ол суды адам тұншығып қалуы мүмкін. Дұрыс айтасың. Суға кетіп, ағысқа кетіп қалу қаупі бар, иә? Суға кетіп, адам шығуға шығып жатыр, иә? Тағы судан адамдар суға кетіп. жақсы. Жарайсыз. Бар ма? Отырамын. Так, аяулым тыңдайды ғой. Қазір аяулым. Су жаман өткен. Жаман жағын айтып жатыр, иә. Су жаман өткен. Жаман жағы деп айтар, иә? Жаман емес қой су. Судың жаман жағы. Өйткені үйдегі барлық салқын нәрселер, мұздар болса, олар еріп су тасқыны болады. Иә, сол кезде суға кету қаупі бар екен, иә? Тағы бар ма балалар? Дамир,
қауіпсіздік және жануарларға маңызды. Біз судан электр қуатын аламыз және жүк тасимыз, ас пісіреміз, судан және де дәрі-дәрмектер жасаймыз. Дұрыс айтасыз, әрине. Тағы Айша мен келеді айтам. Жаман жағын айтам. Қауіпті жағын. Күн жылынғанда мұздар ерігенде су тасқыны болады. Ол материалдық шығынға ұшырайды. Дұрыс айтасың. Ол материалдық шығынға ұшыратуы мүмкін. Жаңбыр жай жауғанда өсімдіктер шірейді. Дұрыс айтасың. Тамаша жауап. Жаңбыр жиі жауса, не болады? Өсімдіктер не істеп кетеді? Шірейді. Жарайсыз. Тамаша. Бар ма балалар? Қосарларыңыз бар ма? Қосарларыңыз бар ма? Аделя айтқысы келеді. Аделяны тыңдап қойын. Аялым сен жаңа тыңдадың. Судың жақсы жағы ол су адамға керек. Біз жуынамыз, суарамыз. Біз тамаққа да қолданамыз. Дұрыс айтасың. Шөлімізді қалдырамыз. Сосын біз деген гүлдерді, ағаштарды суарамыз. Жарайсың. Су болмаса тазалық та болмайды. Тазалық үшін де керек. Біз сумен жуынамыз. Кір-қоңымызды жуамыз. Сүлеймен айтып келеді. Айтам. Тезірек. Судың жақсы жағы су тіршілік көзі. Себебі ол ас пісіруге көмектеседі. Ас пісіруге керек. Ас пісіруге керек. Су ішуге керек. Сумен жуынуға керек. Электр қуаты бізден судан келіп тұрады. Жақсы. Жарайсың. Аржанды тыңдап берейін. Қазасын жарай. Дәрі-дәрмек жасаймыз. Тамақтар жасаймыз. Тамаққа қолданамыз. Гүлдерге Жақсы. Гүлдерді суарамыз. Біз сусыз өмір сүре алмаймыз. Дұрыс айтасың. Сусыз. Суда адам көп жүреді. Дұрыс айтасың. Әрине, адамның денең қалышы неше процент судан алып тұратын еді? 80% судан тұрады. Адамның денесі жарайсың. Суды мол ішу керек. Жақсы балалар, жарайсыздар. Ертегінде сіздер жақсы түсінген екенсіздер. Енді балалар сіздерге мына ертегіде кейіпкерлерге кімдер жатады? Ертегіде қандай кейіпкерлер бар? Нұра сол айтшы. Суыр, сиыр және жылқы. Осы үш кейіпкердің балалар сіздерге ұнаған осы үш кейіпкердің біреуіне хат жазайықшы. Яғни өздеріңнің кеңестеріңізді қосыңыздар. Хат жазыңыздар. Мысалға, сіздерге кімнің әрекеті ұнаған жоқ? Кімнің әрекеті ұнады? Сол адамға хат жаза алыңыздар. Кеттік. 2 минут уақыт. Кімнің әрекеті сізге ұнады, ал кімнің әрекеті ұнаған жоқ? Соны жазуға болады. Ұнаған кейіпкерге жазуына болады. Немесе ұнамаған. Балалар, бәріміз жазайық. Хат жазып ба? Ал. Дамирді тыңдай. Дамир не жазып екен? Кімге хат жақтырайы орнын қойып. Сәлем, мүсет сиыр, қалай? Ертең күнәм оқып шықтым. Сен жуырды қатты ренжіттің. Саған келесі ақылды, мейірімді, бал деген кеңес айтқым келеді. Сал кезде бақытты боласың. Сол кезде бақытты боласың. Сиырға кеңес айтты. Сиыр, жылқы, суыр, көңілдерің қалай? Мен сендер туралы жазылған ертегіні оқыдым. Сендердің іс-әрекеттеріңді бағалай отырып, сиырдың ісіне көңілім таралды.
Себебі сиыр тәкаппарлығы кесірінен жеңіліп қалды. Кемтар